Hello, my YouTube friends, how are you? Let me introduce myself first. My name is Almcan and I am an English teacher. I am from Kazakhstan. I live in a small town which is in Almaty region. I have been teaching English for about 7 years, so I have decided to create this YouTube channel. So first it might be difficult because I haven't experienced recording YouTube videos, but I hope that I have some small amount of knowledge in order to share with you. You can write under this video topics which is interesting for you, and I try to prepare some information and in the form of mini lessons and to share with you, and maybe there will be some tasks and you can do them too. So next I would like to explain it in Kazakh. So, сәлеметсіздер ма, достар. Мен бірінші өзім таныстырып кетейін. Менің есімім Алымжан. Мен ағылшын тілі пәнінің мұғалімімін. Мен ағылшын тілін оқытып жатқаныма 7 жыл болды. Сол осы YouTube каналын ең бірінші осы тәжірибем болмағаннан кейін осындай кейбір кемшіліктер болып жатса ренжімеңіздер. Бұл YouTube канал не үшін ашты деп десеңіздер, бірінші өзім үшін қызық болды, сол және пайдалы мазмұндағы, өзімнің мамандығым ағылшын тілі пәні мұғалім болғандықтан пайдалы мазмұндағы ағылшын тіліне байланысты аптасына болсын, мүмкін айына болсын, уақытыма байланысты бір видеоларды түсіріп, тақырыптарға байланысты шығарып тұрсам деген ой пайда болды. Менің ағылшын тілін сабағын өтіп жатқаныма мектепте 7 жылдан асты, және де көп байқаймын, көп қиыншылықтар кездесіп жатыр. Енді ағылшын тілі шет тілі болғаннан кейін, күнде естіп жатпағаннан кейін қиындықтар болады. Қандай қиындықтар сіздердің болып жатыр, соларды төменде жазып берсеңіздер, соларға байланысты, көп қиналатын тақырыптарға байланысты тізімдер жазып, соларға байланысты мүмкін видеолар түсіріп, кішігірім қысқа уақыттағы видеолар түсіріп, соларға мүмкін тапсырмалар кішігірім дайындап, мүмкін пайдалы болсын деген мақсатта ниетте құрған едім. Кеңестеріңіз болса, жазып жіберсеңіздер де болады. So, thank you, my friends. I will wait your feedback. Good luck.